парасат жолы орталығын университет ректоры Жаслан Шаймарданов, Шығыс Қазақстан облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет департаменті басшысы Ерлан Жалмағанбет, саналы ұрпақ клубының мүшесі Самат Нейла салтанатты түрде ашты. Что такое библиотека? Это центр духовности. Сейчас студенты с удовольствием приходят туда. А когда приходят в библиотеку, они могли бы познакомиться опытом человечества, общественным деятелям, литераторов по вопросам коррупции, по вопросам предупреждения коррупции. Санасизмне байланысты студенты, мы уже айтқандай, үлкен жұмыс жасалып жатыр. Былтыр да төраға мырзаймыз келіп, осында керемет ашулар болды. На студенттеріңіз өте активные они. Вот будьте көп-көп сізге рахмет айтамыз. Өзіміздің атынан, агентствоның атынан тек қана осындай жаңа істер көп болсын. Игі шарада бірге жаңа жобаның мақсаты мен міндеті ортаға салынып, орталықтың алдағы жұмыс жоспар таныстырылды. Парасат жолы орталығында жас оқырмандар адалдықты, әділдікті, парасаттылықты дәріптейтін Абай Құнанбайұлының, Шәкәрім Құдайбердиұлының, Сәкен Сейфуллин сияқты ұлы тұлғалардың туындыларымен таныса алады. Іс-шара соңында саналы ұрпақ клубы мүшелері иммунитет лабораториясында жасалған парасатты тұлға формуласымен таныстырды. Студенттер химиялық қосылыстарға адалдық, ар-ұят, әділдік, мейірімділік, адамгершілік және тағы басқа қасиеттер атауын бере отырып, парасатты адам формуласын ойлап тапты. Түс, аққа айналған қосылыс парасаттылық символы іспеттес.